Елімізде табыс және мүлік декларациясын тапсыру тәртібі өзгеріп жатыр. Кірістер комитеті 270-ші форманың бірнеше бөлігіне түзету енгізілгенін айтты. Биыл жеке кәсіпкерлер, компания басшылары сондай-ақ олардың жұбайлары табысын растау керек болған. Қазір есеп беру тәртібі өзгерді деген ақпарат тарағалы көпшілік декларация тапсырмаса болады дегенді шығарып алған. Анығында қалай, ол туралы кірістер комитеті жеке тұлғалардың табыстарын әкімшілендіру басқармасы басшысының орынбасары Әсемгүл Мұстафин айтып берсе. Әсемгүл ханым, сіз байланыстасыз, сонымен табыс және мүлік декларациясына қандай өзгерістер енгізіліп жатыр? Жылдың 1-ші қаңтарынан бастап кірістер мен мүлік туралы декларация 270-ші нысанда келесі өзгерістер енгізілді. Біріншіден, төлем көзінен салық салынатын кірістерді көрсету міндеттеме алынып тасталынды. Екіншіден, мемлекеттік қызметшілер және олардың жұбайлары болып табылмайтын жеке тұлғалар Қазақстан Республикасында орналасқан мүлікті сатып алу, еден шығару мәліметтерді көрсетпейді. Үшіншіден, мемлекеттік қызметшілер және олардың жұбайлары Қазақстан Республикасында орналасқан және шетелде орналасқан мүліктерді көрсету және олардың сатып алу кірістерін көрсету міндетті. Ал мұндай өзгерістер жалпы не үшін қажет болды? Бұл өзгерістер декларация тәртібін жеңілдету және жеке тұлғалардың дұрыс мүліктерді және кірістерді көрсетпеу тәуекелді алып тастау мақсатында енгізілді. Декларацияның соңғы нұсқасы қашан қолданысқа енгізіледі? Азаматтар оны қазір қандай жолмен тапсырып жатыр? Жаңа нысан, декларацияның жаңа нысаны осы ағымдағы жылдың наурызында бекітілген. Ал сол жаңа нысаны мемлекеттік кірістер комитетінің ақпараттық жүйесінде іске асырылып жатыр. 1-ші тамыздан бастап жаңа нысаны қолданысқа енгізіледі. Ал жеке тұлғалар 1-ші тамызға дейін декларацияны ескі нысанды тапсырғанда жаңа нысанын қайта тапсырудан қажеті жоқ. Тұшымды ақпаратыңызға рахмет. Бізбен байланысқа шыққан кірістер комитеті жеке тұлғалардың табыстарын әкімшілендіру басқармасы басшысының орынбасары Әсемгүл Мұстафина болды.